Елімізде түрлі апат салдарынан бақилық болатын азаматтардың кім екендігін анықтау қиын. Мәселен, қазірдің өзінде мәйітханаларда аты жөндері белгісіз 3542 адамның мүрдесі бар екен. Күрмеулі мәселенің түйінін тарқату үшін Ішкі істер министрлігі дактилоскопиялық және геномдық тіркеу туралы жаңа заң жобасын ұсынып отыр. Бұл заңнама әр адам жазатайым оқиғаға тап болса, яки өрт, су тасқыны, жер сілкінісі сынды табиғи апат болған кезде кез келген адамның жеке тұлғасын анықтауға кепілдік береді. Құжат тіпті ақыл есінен айырылған азаматтарға да оң ықпалын тигізеді. Яғни орталықтандырылған мәліметтер базасы болады. Онда сіз бен біз туралы барлық ақпар дактилоскопиялық және геномдық түрде есепке алынады. Айта кетерлігі, қарапайым азаматтар үшін тіркеуден өтпе өз еркі. Ал жұмыс іздеп Қазақстанға ағылған шетелдіктердің және заң бұзып қылмыстық іске барған тұлғалардың саусақ таңбасын алу міндетті болмақ. Сонымен қатар өмірі мен денсаулығын жоғалту тәуекелі жоғары қызметкерлердің 26 санаты дактилоскопиялық тіркеуге міндетті түрде алынады. Бұл не үшін керек? Бұл біріншіден адамдардың қауіпсіздігі. Бұл қазіргі бізде пайдаланып отырған сотталған адамдар, әкімшілік жазаға тартылған адамдарды есепке алып жатыр. База жинасақ, жаңағындай апатты жағдайларда жеке тұлғаларда анықтай алар едік. Мысалы, адам өлді, өлгеннен кейін біз кім екенін білмейміз. Оның туған туысқандарынан бастап іздей бастаймыз. Бәрін. Ал так біздің базада болса бірден анықтар едік.